Ассалаумағалейкум, қымбатты телекөрермендер, назарларыңызда балалық шақтың аспаны бағдарламасы. Бүгін бізбен балалық шағының қызықтарымен бөлісетін Қазақстан Республикасының үш дүркін чемпионы, сондай-ақ бокстан әлем біріншіліктерінің жүлдегері, студенттер арасында Азия чемпионаттарының жүлдегері Қани Жайлау бағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Енді тура осы бағдарламада көбінесе жасы үлкен кісілер болды. 50-ді еңсерген, 60-тан асқан, 70-ке жеткен кісілер сол кездегі өзінің балалық балдәурен шақтарын бөлісті, қызықтарын айтты. Дегенмен де бір ерекшелігі, сіз ең жас осы хабарда қонағымыз болып отырсыз. Сіздің балалық шағыңыз қалай өтті екен, оны бүгін білетін боламыз. Хабарымыздың дәстүрлі алғашқы сұрағы бар. Балалық шағыңыздың аспаны қандай еді? Қайда өтті? Рахмет. Өзі балалық шақ деген өте қызық нәрсе ғой. Көзді ашып жұмғанша өтіп кетеді екен олды. Бір кездері кішкентай бала болып, әйтеуір әке шешеміздің қарамағында жүрген, жаңа одан кейін спортқа келіп, бапкеріміздің қарамағында жүрдік қаншама жылдар. Аллаға шүкір көзді ашып жұмғанша өтіп кетті. Енді балалық шақ деген сол несімен қалады? Әйтеуір бірдеңке бүлдіресің, жаңағы өзің неңмен, достарыңмен бірдеңке бүлдіресің, әйтеуір қисық жүресің, ол сол шетмен де бір есте қалады. Бір тая жеп аласың сол сияқты. Енді балалық шақ қазір айтсаң қызық қой, қазір өйткені заман бөлек, өздеріңіз білесіздер, жаңағы үй ал телефон дегендей бар, компьютер дегендей ал. Бұрында бізде кішкене азырақ етін, сосын бізде көбінесе көшеге ұмтылып тұратынбыз. Көшеде жаңағы доп, асық, олан қалса ләңгі дейді. Бәрі әйтеуір спортқа ойындарды. Бірақ ана өзіміздің боксымыздың уақытынан қалмайтынбыз да. Соған дейін ойнаймыз, бір жарты сағатқан кезде үйге кіріп, әйтеуір бір қолға нан, бір қолға су, сүйтіп жеп аласында, әйтеуір немізге, тренировкамызға, жұмысымызға шығып кететінбіз. Қай жастан бастап қызығушылық болды боксқа? Боксқа осы Жамбылға, Таразға көшіп келдім. Осы 6-шы сыныпта көшіп келдім. Сол кезде осы Абай мектепке көшіп келдім Кировада. Сол кезде мектепте көбісі класстастарым, бәрі сыныптастарым бәрі бокске барады екен да. Сол бұл жерде сол ал оның алдында Шымкент, оңтүстік Қазақстанда тұрдым. Облысында Түлкібас деген ауылда тұрдым. Ол жерде күрес болатын. Еркін күреске 2 жыл қатысып, соң облысқа барып 2-ші орын алып, енді ол кезде 11 жаста едім. Соң осы жаққа келгенде 13 жаста болдым. Соң 13 жасымда бағана айтып өткендей сол 300 теңгеден, 200 теңгеден бокске барамыз деп бәрі барып жатыр. Соң мен де қой, бәрі бокске кетіп жатыр екен. Алдында сол мына жерде выставка деген жер бар ғой, сол жерге барып күресті барып көрдім. Ол жерде грекорим мен дзюдо күресі бар екен да. Соны өзімде былай екі күреске былай не істемедім, менің күресім басқаша, мыналардікі басқаша дедім де. Соны үйде жүре тұрдым. Мектепке барамыз, сол көшеде боксасып жатады әйтеуір балалар. Оның перчаткаларын алып боксасам, сөйтіп бір ағамыз, әйтеуір Абай деген бір ағам бар, сол ағам келіп, сенің қол аяқтарың ұзын, сен күрес емес, кеттік боксқа, бар үйден 200 теңге ала сал деп. Соң жаңағы үйге кіріп, мамама сол 200 теңге керек маған боксқа деп айтсам, 100 теңге бар дейді ғой. Жаңағы новый 100 теңгелер шығып жатыр ғой. Аха, новый 100 теңге, осы 100 теңгені алып бара бер ағайыңа деп. Соны 100 теңгені салып алып, сол барып сол Нұрлан ағайыма тапсырды ғой жаңағы ағам. Нұрлан Ақырбек прямой сол жерде залдың ішінде деген бір 50-60 адам бар шығар, еще оның ішінде шатасып кетеді. Енді 3-4 тренер болады ғой. Жаңағы Амирхан деген үлкен ағамыз бар, Төлен деген, сол кісі, тағы бір екі тренер бар. Соны сөйтіп әйтеуір ішіне кірдік. Сол одан кейін балдар айтты, кім жақсы бокс жасады соған ай сайын ақша алмайды дейді. Тегін дайындайды дейді уже таланттылы балалар. Соны мен үйге бір екі тренировка жасайын деп ойланамын. Мен үйде жағдай жоқ, ақша алмау керек менен ағайлар деп. Соны енді тренировкадан да двойне жүгіресің ғой, ағайлар енді әйтеуір 3 күрік жүгіріп келіңдер десе 5 күрік жүгіріп келесің, әйтеуір бірдеңе көзге түсу, әйтеуір залда мына жер жұтылып қалды десе. Мен енді кемпір мен шалдың баласы болдық қой, енді өзімнің әке сол әйтеуір тігу білеміз, ауылда жіппен мешоктар тігіп, ағай әйтеуір бақтиярмен жарыста жүрдік. Нұрланға көбінесе бақтияр енді юноша молодежь залда уже мен доверия кіріп, ағай уже мені залға тастап кетеді. Ғани, мына жерді тігіп қоясың деп, все ағай жүре беріңіз деймін. Біз сабақтан келемін, өзім тренировкадан қаламын, рингтің ішінде каверларды тігемін, өзіме қызық мешоктарды тігемін, аяқ киімдерді тігіп, сөйтіп келгенше ағайды күтіп аламын ғой. Енді ағайым күтіп аламын, ағай бір
20 күннен кейін, 15 күннен келет, ағайды сағынып тұрам ғой. Кейін уже өскеннен кейін Нұрлан ағайым уже Бақтияр екеумізді қосып, жәннен тастамайтын болды уже жай-жай. А былай енді балалық шақ деген қызық болатын ғой. Жаңа осы қалаға көшіп келгеннің өзінде біз ана Вайнторг деген жерде тұрдым, сол жерде. Енді былай айтқанда тренировкаға тренированный едік қой. Өткені сабақтан шығамыз, андай ойын болатын. Екі адам сөйлеп жатады, екі адам қалады, қалған 10 адам қашып кетеді болды. Сол екі адам бір күн қуасың ғой. Ана 10 адам ұстау керексің де. Район болып бөлінеді. Сатпаева, Киева, былай круг. Содан аспайсың. Сондағы доверие деймін де. Бір жерге үйіне кіріп кетіп, или бір шетке тығып, ондай жоқ. Алыстан көреміз болды, соны қуалаймыз. Ұстау керек. Сол еще өзім қашқан кезде ең соңғы ұсталатынбыз да біздің. Соңында айтамын да. Тренированныймыз да, уже дайынбыз, көшеде дайын жүрдік те. Сонда қазір балалар көріп, кейде өзім мысалы центрде тұрамын, акиматтың артында. Үйден шығасың, мен балаша проволока жасап, кішкентай балалар шана ауыздарында темекі, сол жаста мысалы спорт баставатық қой біз, ондай жаңа темекі не дегендер, вообще ойға кіріп шықпайтын да. Ол кезде сол 2000 жылдары Бекзат марқұм, Саттархан, Ермахан ағаларымыз жаңа олимпиада чемпион болып келіпті ғой. Соларды көреміз де, вообще кеттік, болды, тренировка жасау керекпіз. А енді балалық шақ ол өзінікін жібермейді ғой. Қанша жерден сен бала болмайын, үлкен боламын, жаңа спортта жоқ, ол балалық шақ спорттан залдан шыққаннан кейін үй жаққа келе жатқан кезде жолда бәрі бірдеңе болады да, жаңа жазда сол. Сосын анау жолдас балаларым бар, қазір бәрі жұмыс істейді ғой, солармен бірге келісетінбіз. Да, азанда 5-те шығамыз, азанда. Сол ойын алып тұрады да біз заодно жүгіру қала бойынша. Азанда 5-те бір-бірімізге, мен сонда ұйықтамаймын. Барам есіктеріме, айтамын, азанда бәрің үйлеріңе бар. Есіктеріңді сол балалар әлі күнге айтады, есіктерін тоқылдатамын деймін да. Болды, есікті ашып қоямын дейді. Олар сыртта алып жатады, тапшаны. Данияр деген досым бар. Барам, заворын жауып қойды, таңғы 5-те келіп тұрмын, қараймын. Маған не ол заворын алып секіріп түсем далада жатады ғой. Сөйтіп басына отырып аламын да тұрғызамын. Жанын қоймаймын, жүгіру керекпіз, чемпион болу. Сөйтіп оны тұрғызып аламын да тағы бір екі бала кіргенде сөйтеміз да проспектке түсіп аламыз да немен азанғы таңғы немен жүгіреміз. И сол жүгіріп болғаннан кейін қайтып келеміз да енді үйге қарай қайтатын кезде балалық шақ басталады. Өріктер пісіп атады әр үйде. Тып тыныш, бәрі ұйықтап атады, иттер де бәрі тыныш қой. Заворын секіріп түсеміз де өріктер жаңа ішімізге. Өзіміз енді квартирада тұрамыз ғой, жер тамдарын секіріп түсеміз, ішімізге жаңа өріктің нелерін бәрін салып, сөйтеміз үй жаққа жеп қайтамыз. Сөйтеміз жаңа өріктің ішінде сүйегі бар ғой. Дән соны кептіріп кетеміз. Кіршаларға, гараждың үстіне шағып жеу керек ғой. Ертеңіне айланып келеміз ғой. Ертеңіне сол кепкеннен кейін тік-тік шағып жеп сондай бір қызықтар болатын. Енді сөзіңізден байқасақ, балалық шағыңыз екі елді мекенде өтті. Бір бөлігі Түлкібаста өткен болса, жартысы өзіміздің қалада өтті. Қайсысы көбірек есте қалыпты? Қайсысы қызығырақ болды? Енді былай айтқанда мен осы қаланың несі қызық болды деп ойлаймын. Шымкентке жаңағы Түлкібасқа неден көшіп келдім ғой? Қызылордадан. Аралдан көшіп келдім. Ол кезде жаңағы сондай заман ана жаңа енді ол кезде түсінбейді ғой, түсіндіріп айтпайды, может. Қызылордадан көшіп келген ана бүтін сіндетін де жаңа анау жаңа ана жақтан Қарақалпақ Нүкістен көбінесе сол уақыттарда бір көшіп келіп жатты ғой адамдар. Оралмандар, қазақтар көшіп келіп жатты. Сондай бір атпен не істейтін да мен андай сен жаңа не оралмансың деп ше мен оны көңіл бөлмейтінмін, бірақ сонда да сондай жері андай тиетін да адамға сондай. Бірақ енді ауылдың бір жақсы жері жаңа мал бар етін да. Мал бар, жаңа атқа мінесің, оның кішкентайсың, ат бермесе ешектер ішім қарамайды, ешекке отырып аласың, сондай қызық жерлері болатын да ауылым. Ал былай енді осы Таразға көшіп келгелі бері көп үлкен кісілерден еститін. Кейін Жамбыл деген негізі тұратын қала, ана жақсы қала деп сен жайлы болды да өзімізге. Жаңа спорт келдім осы жаңа неге мына жерге көшіп келгелі, осы жерде өздерінің алдындағы ұқсап жаңа қабылдап соны өзім былай ойым әйтеуір. Бірақ енді ауылдағыдай да өтті ғой неде. Марқұм атам бар еді, соны әке папа деп айтатынмын ғой. Атам мен апам папа мама деймін. Өзім әке шешем атын атайтынмын да, солай өстік. Сол мәсісін тастамайтын жазда да қыста да. Соны жатады телевизор қарап жатады да аяғын көтеріп маған ұр дейді ғой. Ол кезде бокс білмейсің ғой. Аяғын аламын да орам ана мәсісінен. Ол ауырып кетеді ғой, келесі аяғын әйтеуір 10-15 минуттан келесі аяғын ауырып, мына аяғым ұр дейді. Ол аяғын енді үйдің үлкені болдым, менен кейін кішкентай ұлдар. Балда екі інім бар,
Сол атам аяғын ұратын ба, ол бокс білмеймін, атам боксқа барам, ба, аяғын мәсін ұрам, ұрам, ұрам. Кейін сол өзім әкем, атам боксқа келіп, Нұрлан ағаймен танысып, өзі келді ғой кейін. Алғашқы бат берді, атаң болған екен ғой. Атам келіп айтатын ғой сол ағайым, мынау мәсімді аяғымды ұратын деп, сол кішкентай кезден сол жақын болғанбыз ғой спортқа. Кезінде сол перчатка шлем деген біздің кездерде дефицит еді ғой, сол уақытта бір қызық оқиғалар болған, жаңа өзім сол перчатка таппай, шлем таппай, бірақ боксқа қызығамын да. Енді ол семьяны сезесің ғой, онда ақша жоқ, ал енді ақша болмай тұрғаннан кейін мынандай әпер деп айтпайсың да, уже білесің де, ол кезден Аллах тағала бір ақыл беріп болған шығар, сол үндемей жүреміз әйтеуір. Сол залда жаңағы балалар, перчаткалары бар, шлемдері бар, балалар бар, жаңағы военный папалар істейді, или не болып істейді, жаңағы басқа бастық болып істейді, перчатка шлем кимейді ғой күйдіріп ше. Мен бір балаға айтамын да, жаңағы ол баланы Жалғас деген балаға айтамын, менде папам, үйде папам мылтығы бар деймін да, жүріп кеттік мен сен. Мына шлемді маған бер, ой жүр үйге алып бар, жаңағы еще андай мылтық, тигрдің мылтығы ғой жаңағы, соны қорғасын сауаты, оғы да жоқ оның, бірақ істеп тұр. Соны шлемді алып, соны бер, оның шлемді бір үш жыл киген шығармын, ахаттан киім, мылтықты алып кетті уже мылтықты. Соны кейін енді сезіп жүрмін ғой, бәрі әкемде ол мылтықты іздейді ғой, білемін ғой, военный. Жаңағы екінші этажда неде тұратын полкада, соны ол шлемді киіп уже жыртып, жыртылып кетеді, ішінен тер тигеннен кейін жыртылып кетеді, оны қайтадан жаңағы бүгізбен жаңағы нені істеп тігіп аламын, қайтып киіп, соны оны да тоздырған кезім болды да, соны бәрі әйтеуір кейін олимпиадаға барып не істеді, соны әкемізде деп қалды ғой, күліп не істеп, действительно жақсы жағынан істеп кейін не болды? Білді ғой, соны бір айқайлады ғой. Ол кезде біз қалай әкелерімізге істеген нәрселерімізді, бүлдірген нәрселерімізді былай білдіртетінбіз ғой, үйден кетіп қашып кетеміз ғой, кешке дейін кірмей жүресің, әйтеуір сумкаңды бір баланы жібересің де сумкаңды алдыртып аласың ініңді. Ол папаларымызды жаңағы ұрып не істемейді ғой, тренировкаға барасың, бір баланың үйіне қонасың, досың сөйтіп айлап айлап, ертең сабаққа барасың алдын сөйтіп айлап айлап, папаң жұмысқа кеткен кезде біле сөйтіп сөйтіп айлап әйтеуір ұмытылып кетеді ғой. Но әйтеуір сонда қиын болатын да жаңағы, әйтеуір ол кездері асық бар, асық енді андай круглый не ғой, жаңағы доход қой асық деген, ойнайсың да өздеріңкіне, өздерінің асықтарын, өздерінің жаңағы енді көп қой, бинт бар, жаңағы перчатка бар, сондайларға әйтеуір аллаға шүкір боксқа барған кезде кімде шлем, перчатка жоқ, капа жоқ деген кезде әйтеуір аллаға шүкір бәрі болатын да, өйткені заодно мына жақта жүремін, ойын жағынан әйтеуір бермейтін де, сол оның өзі де сол балалық шақ деп ойлаймын, асық жаңағы доп. Сол көшеде де доп ойнап өтсің, залға да барасың, доп ойнайсың. Соны ойлаймын да, шаршамайды екенбіз де, балалық шақ шаршатпайды екен ғой, соны ойнай бересің. Сондай балалық шағымыз бір жақсы неде өтті деп ойлаймын, дәуірде өтті деп ойлаймын, оны еске алған да қызық қой. Жаңағы бапкерімнің сосын несі болатын ғой, жаңағы копейка дейді ғой, 011 деген жигули болатын, сол әр жарысқа өзінің жигулиімен алып баратын. Соны кейде жаңағы машинасы өшіп қалады, ағайдың машинасын итеріп, ол бапкерім сондай неде өстік қой, бапкеріміздің де жағдайы болмады ғой. Соны ағайымыз әйтеуір бізге күндіз, бапкеріміз күндіз бізге әйтеуір тренировкасын өткізеді, кешке қарай өзі таксовать етеді, әйтеуір ер микрорайоннан келу керек, жаңағы бензин несін тауып, сондай ауылдарға, жазда ауылдарға алып баратын бапкеріміз. Жаңағы бір көктемдерде анау не жақта, Ақыртөбе жақтары, ағай сол жақтан ғой, Нұрлан ағайым, сол Ақыртөбе жақтары бір қызғалтақтар, бір әдемі болады ғой көктем шығып жатқан кезде. Сондай жерлерге жіберіп, жаңағы жүгіртіп ойнататын, соның бәрі есте қалған да. Жаңағы қазір ғой, қазір редко барасың ғой ондай көп. Именно біздің Нұрлан ағайымыз сол жаңағы көктем шығып жатыр деген кезде машинасына салып, еще бір 10-15 адам салатын ғой копейкеге, соны жаңағы қалған шетін несіне алып барып, жаңағы ауылға алып барып, алысқа қаратып, жаңағы қып қызыл болып тұрады ғой, сол жерге қаратып жіберетін да. Соны ойнап, соны жүгіріп, сол жерлерде жаңағы нелер бойстен жаңағы шығыны дайындалып, соны тренировка жасап, сондай бір анау жылдың бір жаздың бір келе жатқан бір энергиясын дейді ғой, соны барып шығарып тұратын, сезіндіретін, еще иісі де келетін, сол сондай бір аға бапкерімнің моменттері болатын да, солар әлі ұмытылмай. Сондай әйтеуір жастық шақ, жаңа да айттым ғой, көзді ашып жұмғанша міне аллаға шүкір уже үш баламыз бар. Енді сол кішкентай кезден ес білгеннен бастап спортшы боламын дедіңіз ғой әйтеуір, иә күрес болсын, кішкене әйтеуір түлкібаста күреске қатысқан болсаңыз, таразға келіп бокспен айналыстыңыз. Ал егер боксшы болмағанда, мүлдем спортқа келмегенде кім болар едің? Енді
Білмеймін, ол мынау жаңа Түлкібаста тұрдым ғой, мен бұл жерде боксшы боламын деп ойламаған. Бұл жерде жаңағы мектепте жаңа бір не болса болды, жаңа мероприятие, наурыз бірдеңке болса мен өзім өлең айтатынмын да. Андай өзім жеңсіз үстіме ки тіктіртіп алатынмын, андай ойы бар. Алдына бит әлі күн ұмытпаймын сол жеңсіз ақ көлек киемін да, сыртынан киемін. Басыма жаңа тақия келем да, ол кезде біздің қазіргі гимніміз Алтын күн аспан. Ол кезде жай өлеңді ғой, соны айтатын Алтын күн аспан. Сол өлең айтатын да, қазір праздницаны заучы кіреді кабинетке. Ғани жайлап сен өлең айтасың линейка дейді. Болды деймін, соны және де бір кісі баянмен тартып отырады, жаңағы мұғалім кісі. Соны өлең айтатынбыз. Білмеймін, может енді абылай спортқа келгенімізге қуанамыз. Енді балалық балдәурен кезеңдер, кім кімдікі болса да өзінің ерекшелігі бар, кімнің бала шағы болса да өзінше қызық, иә. Дегенмен қызығымен қоса өкініштері де жүретін сәттер болады. Ай ат деген ай деген кездер болады. Болды ма сондай? Өзекті өртейтін, бұлай жасамаған да мүмкін басқаша болар ма еді деген ойлар. Білмеймін, мен енді бұрын болған шығар, енді шыны керек оның ішімде бөліп жарып айтпаған, бірақ енді осы өздеріңіз білесіздер, олимпиада болды ғой Лондонда. Енді Лондонда сол четі финалдан тоқтадық қой, жаңа бір шаг қалды ғой. Полфиналға осы Кубинск тұтқанында полфиналға кіріп тұрдық қой. Сол олимпиададан келдім 2012-ден кейін. Сол одан кейін өкініштен кейін басқа бұрынғы өкініштердің бәрін ұмытып кеттім да. Анау ощущение бөлек болды да, жаңа Лондонда бір екі қарсылас ұтып, үшінші қарсыласын ұтсам уже полфинал. 4 жыл сайын өзі олимпиада баруда оңай емес қой. Сол өкініштен кейін білмеймін, жастық шақтағы өкініштердің бәрі ұмытылып кетті деп ойлаймын. Сол енді бір өкінішім, сол олимпиадада жаңағы қазақ еліне медаль әкеле алмаған сол өкінішім бар. Одан кейін өкініштер бәрі жай деп ойлаймын. Иә, өкініш жоқ. Иә, өкініш жоқ, аллаға шүкір. Жастық шақтың несі жоқ. Спортты таңдағаның еш өкінбейсің. Жақсы, аха. Енді сағыну деген бар. Аха. Анда-санда отырып спорттың бәрін, ол спорт өз алдына. Иә. Анда-санда отырып ойланып отырып, бала кездегі достармен бас қосып еске алып, бала кезді сағынатын кездер де болады. Болады. Жиі сағынасың ба бала кезді? Иә, өте қатты сағынам. Қызылордада өткен балалық шақ. Иә. Түлкібаста өткен балалық шақ. Қалада өткен балалық шақ. Аха, енді Қызылордада енді 6 жасымда болдым ғой, уақытта енді қатты есімде білмеймін. Былай уже сол мына Түлкібастан басталады, оңтүстік Қазақстаннан. Сол балалық шағыма өте өзім ырзамын. Жаңа айтып отыр ғой, тез көз ашып жұмғанша өтіп кетті деп. Енді балалық шақ анау көп передачтарда телевизордан болып жатады ғой передачтар. Бір жерлерге аппаратпен тез айландырып жүріп, бұрынғы өмірге өтіп кетеді, или бір балабақша тез айланып кетеді. Иә, кейде ойланып жатасың, баяғы жастық шақ, уақыт машинасы деп, ол солай бір өтіп кетсе де бұл қызық та. Сол үшін иә, өте балалық шақ өте қызық. Сол үшін қазір кішкентай жас балалар бар ғой, ойнап жатқан кезде қараймын да, прям бір сүйсініп қарайсың да, кішкентай балалар ойнап жатыр. Сол енді аллаға шүкір қазір балаларымыз өсіп жатыр, өзіміз істеген бұзықшылықтарын бәрін істемей өтетін шығар деп ойлаймыз. Енді тәрбие береміз. Жалпы мынау балалық шаққа действительно қайтып оралғым келеді. Барып қайтадан ойнап, баяғыда ауылда тығылыспақ ойнап, бір қоралардан не істеп, жаңағы Вайнтургта осы қаланың өзінде әр гараждан гаражға сондай дәуір болатын да. Енді қазір жастар білмеймін қалай ойнайтынын, бірақ сағынамыз. Сендерге рахмет, осындай әйтеуір немізді тыңдап отырсыңдар ғой. Қызық болды деп ойлаймын, өзіме де қызық болып жатыр да. Өзім қуанып әйтеуір бұндай қанша нелерді шақырып отырмын, бірақ енді бұндай нелер болмапты да. Жастық шаққа келіпсе қызық болды бір ше. Рахмет, қызықты сұхбат болды шынында да. Ал қымбат телекөрермендер, біз сіздермен келесі жүздескенше қоштасамыз. Есен, сау болыңыздар.